Ассалаумағалейкум, сіздермен бірге достар, біз бүгін қала салудың бірінші бөлімін бастайтын боламыз. Достар, бұл пока что ауыл секілді. Міне үй салдым. Енді бұларды мен ешкімнен ұрлаған жоқпын. Мен бір-екі нәрсе оның үстінде аз-ақ нәрсе. Короче, міне мына жерге мост жасап қойдым, міне керемет мост. Мен бұларды әлі бітірген жоқпын, мына жерге бірдеңе салайын деп отырмын. Міне, короче, қазір бірдеңе саламын. Сіздер комментарийға жазып кетіңіздер, не салатынымды. Сіздер жазасыздар, соны саламын. Короче, мына жерге мүсін салуға дайындап отырмын. Мына жерге мүсін саламын. Короче, достар, достар, мынандай болып достар, короче, осы жерге мүсінді салуға орын дайындап жатырмын. Енді сіздер арнаға тіркеліп отырыңыздар. Короче, мына жерге фундамент салып қойдым. Енді мына жерге аяқтарын дене жерін салу керек. Қазір блоктар алайын. Достар, міне салатын жасадым. Видео бітті. Енді видео.